бізде облыстық жалпы білім беретін мектепте ұстаздар бізде қонақта. Бүгін біз сіздермен мынау кезекті шаңырақ сағатында қауышқанымызға қуаныштымыз, иә. Енді шаңырақ сағатымызды жақсы позитивті көңіл күймен бастау үшін сіздерді ортаға шақырамыз. Келеміз барлық ортаға. Шеңбер бойымен тұрамыз бәріміз. Бір бірімізді қолымыздан соғымызға ұстайық. Қазір біз сіздермен комплимент деген ойын ойнаймыз, иә. Келісе бастаймыз. Орындықтарға жүріңіз. Бұл ойын қазір мен Ерасылға, Ерасылдың есімінен басталатын әріпке комплимент айтуым керек, иә. Ерасыл дегенде е деген сөзге. Сен өте еңбекқор адамсың. Иә, сен өте білімді адам екенсің. Тимур Болат, сен сен өте дарынды боласың. Даусымыз қаттырақ шығарамыз оқушылар. Ағай. Ағай, сен арыстанды айтасыз. Маған сен өте білімпазсың. Білімпазсың. Одан әрі сен өте ақтысың. Ақнұр, сен өте ақтысың. Сіз? Ораз. Ораз Бұратбай. Көмектесем, соғыдан қандай сіңесіңдер адамның қасиеттері бар? Орынды сөйлесесіз. Рахмет, орынды сөйлесесіз. Озық ойлы кісі. Арон, сен ақылдысың. Айсұлу, сен... Адамгершілігің бар, оқушысың. Сіздерге берілген ең соңғы сөз нүктемен беріп тұр, демек ол сөйлемнің соңындағы сөз деген сөз. Сөйлемнің басы, сіздерге оңай болсын. Бір-бірлеріңізден сұраңыздар, сөйлемді құрастырыңыздар. Бір адам тұрады бұл топта, қалғандар іздеп келсін. Бір топ, бір топ. Кесе ол? Көп ұзамай көп. Сіздерге не бір егер сіздің ойыңызға? Көп ұзамай. Я, көп ұзамай. Дұрыс бұл сіздерді сіздерді. Ол қойын қаламыздар. Біріншісі кімде? Еліміздің болашағы білімді жастардың қолында. Қай топта? Сіздер білім басылып, онда жерге рәсімізді. Қараңыздар, топтың атауы жазылған. Келесі 21-ші ғасыр, озық технологиялар жаңа. Бірінші топта. Келесі болашақ қазірден бастап қаламын керек. Болашақ жолы. Және? Аға, соңғы. Егер оқимыз. Егер сіздің ойыңызға мықты идея келсе, көп ұзамай іске кірісіңіз. Көшбасшылар. Көшбасшылар.
Енді қазір біз сабақтың тақырыбын айқындаймыз. Сабақтың тақырыбын айқындау үшін біз сіздермен ғажайыптар алаңы ойынын ойнаймыз. Сіздер әріп айту арқылы біз бүгінгі сабақтың тақырыбын табуымыз керек. Сабақтың тақырыбы екі сөзден құралған. Қазір сіздер әріп айтасыздар. Бірінші кесілер. Бірінші топтан тобынан бастайық. Қандай әріп айтасыздар? Қандай? А. А бар ма? Бар. Екі А бар. Қандай айтасыздар? Кез келген түрлі әріп бар. Айта беріңіздер. Әр дұрыс жауапқа біз бір. Мынандай екі теңге береміз, иә? Бүгін шығарып сіздерде ондай әріп жоқ. Келесі екінші топқа көшеміз. Екінші топқа көшеміз. Көш басшылар тобы. Е. Е. Жоқ, алтыншы келді. Келесі. Болашақ тобы. О. О. О, жоқ. О, жоқ. Сіздер. О. О деген әріп. Екеу, тағы біреу айтыңыз. Сөзді айтсаңыздар да болады. С. С. Аха, тағы айтамыз. Ал, Л. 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 Сөзді айтасыздар ма? Сауат. О. О. Әріптемеу, сөзді айтуға да болады. Сауаттылық. Сауаттылық. Бірінші. Ау, сауаттылық екінші сөзді айтыңыз. Қандай сауаттылық? Ойланайшы? Кім айтады сөз? Аналық. Әріппен айта беріңіздер, сөзбен қиын болса. Бірақ қайтадан әріпке көшеміз. Д әріпі. Кеттік, дұны көреміз. Дұны көреміз. Білімпаздар. Қандай? Әріп айтамыз. Қазіргі заманға сай, технологияларға сай сіздерге көмектесетін болса. Қожоқ, қожоқ. Қандай сөз? Технологияларға. К. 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 Бри. Жоқ. Сіздер. Жиырма бірінші ғасыр технологияларға байланысты. Айта қойыңыздар, қандай әріптер қалды? Кездесеміз оқушылар. Қандай сауаттылық? Сіздердің алдарыңызда тұр, бұның бәрін қалай атаймыз? Алдарыңызда көп мемлекеттер тұр. Сол, инновациялық басқаша. Басқаша. Молодец. Өнертапқыштар тобы бұл ойында үздік болды, иә? Жақсы, келесі. Келесі сөзіміз бар тағы. Екінші. Екінші. Кеттік екіншісі. Ау. Бүгінгі біздің шаңырақ сағатымыз екі тақырыпты біріктірген. Цифрлық сауаттылық бір бөлігін тапты, енді екінші бөлігі. Тағы да әріппен. Цифрлық сауаттылық және Б. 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 Аха. Л. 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 Кетті. М. Дұрыс. М. М. Сызық. Білім. Білімді. Әріп айтайықшы. Д. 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 Жоқ. Келесі топ. Білімді. Г. Г. Мен жақында. Білім. Аха. Дұрыс. Білім. Е. Е. Сөзді айтамыз ба? Білімге. С. Білімге. Білімге сен. Білімге сен. Сенген не? МН. Маман. Маман. Сенген маман. Маман. Маман бар. Қандап қойды. Қандап қойды мұны. Ол жоқ. Заман. Заман. Білімге сенген заман. Яғни бүгінгі біздің сабақтың тақырып қандай? Цифрлық сауаттылық және білімге сенген заман. Жарайсыздар, келесі. Хорошо. Енді бүгінгі сабақтан
сабаққа қандай мақсат қоямыз? Ауызша. Тез-тез айтып өтсек, біз бүгін шаңырақ сабағына не үйренеміз? Не күтеміз? Тақырыпқа байланысты. Білімге сенген заман, цифрлық сауаттылық. Не үшін компьютер, ноутбуктар болды? Шаңырақ сабағына не күтесіздер? Білім туралы. Цифрлық сауаттылығымыз артады. Сосын. Немесе жаңалықтарды, иә? Жақсы. Енді оқушылар, біз сіздермен топқа бөлініп алған сабақтың тақырыбын анықтадық, мақсатын қойып алдық. Енді біз топқа бөлінген кезде бір-екі ережені жазып алайықшы, қазір біз топпен жұмыс жасаған кезде сол ережеге сүйене жұмыс жасасақ, оның жұмыс жасайды. Қандай топтың ережесін білесіздер, оны сіздер барлық сабақтарда топ ережесін құрастырасыздар. Бірлік. Сол бірлік. Ынтымақтаса жұмыс жасау тағы. Қандай тәртіп болғанын қалайсыздар? Сол ережеге сай. Атсалысу керек. Бірлесе жұмыс жасау. Иә, былайша айтқанда. Регламент сақтау. Дұрыс. Жұмыс. Және тағы жұмыс жасау. Белсенділік там. Үш. Белсенділік. Белсенді болу. Төртінші уақытты үнемдеу. Былайша айтқанда, иә. Компьютерді қоса берейік, балдарға. Ал біз топ ережесін жазып алдық. Осы топ ережесіне сай қазір алдағы уақытта бірге осы ережеге сүйеніп жұмыс жасайтын боламыз. Келісіп па? Жалпы балалармен қысқаша айтып өтейік. Қазіргі жер бетіндегі адамзат тағдыры түрлі сан алуан оқиғаларға толы, иә. Көне дәуірден бастап, бүгінгі заманға дейін адамдар өзінің күнделікті, тұрмыстық тіршілігін жеңілдету үшін не ойлап тапты? Түрлі технологиялар, амалдар, тәсілдер ойлап тапты, иә? Мысалы, алайықшы, мысалы, бұрынғы ертегілерде ата бабаларымыз нені армандаған? Ұшуды армандаған, соны не істеген? Ертегілерде айтып армандаған, қазір сол ақиқатқа айналды ма? Ал жалпы бұрын осы компьютер, интернет, цифрлық сауаттылық деп жатырмыз ғой, сол болған ба? Жоқ, болмаған, иә. Ал қазір қарасақ, технологиялар туса жеткізбестей өте бір қарқынды дамып жатыр, иә. Жалпы сенің бүгінгі білімің ертең жарамсыз болып қалса да, біз оған таң қалмаймыз, иә. Мысалы қайықтағы алғашқы компьютерлерді еске алайықшы. Өте үлкене бір бөлме болса, сол бөлменің көлемінде өте ауыр болған. Ал қазір қандай өте кішкентай бөлместей қалыпта жасалып жатыр, иә. Жалпы мынау ақпараттық технология деп жатырмыз ғой. Сол ақпараттық технология саласында бәсекелестік дүниеге не алып келіп жатыр? Өте көп жаңа қолжетімді технология мен техника түр жерін алып келіп жатыр, иә. Оның бәрі ненің арқасында деп ойлайсыз? Адамға байланысты. Дамуына әсер етіп жатқан не? Заманның адамның несі? Ойлауы, білімі, өте дұрыс. Қажеттілігі, иә. Білімге және неге құштарлығы? Ғылымға құштарлығы, иә. Және бұдан да былай көптеген ойға түске кіріп шықпайтын әлі де жаңа дүниелер өмірге келуі мүмкін, иә. Және солардың бір қатарының авторы сіздер болсаңыздар қандай керемет, иә. Жақсы, енді қазір сіздер компьютерлеріңізді қосасыздар. Сосын семинара деген ашамыз. Әр топтың өзінің ссылкасын алады, сілтемесіне. Сіздер білімпаздар деген. Сіздер де онлайн сіздерде өз тобыңыздың сілтемесі басыңыз. Біз қазір Лерой бағдарламасында жұмыс жасайықшы оқушылар. Ай, топ сол топтың аламыз, иә. Сіздер бірлесе бір сілтеме жасайсыз, бес адам. Сіздер әр топқа тақырып беруге, иә. Сіздер болашақ болып Қазақстан 2050 менің көзіме Қазақстан 2050 жылы сіздер әр топқа тапсырмалар берілген. Білімді оқушы моделі деген тапсырмалар, иә.
әлемде әйгілі 5 өнертапқыш Қазақстан 2050 менің көзіммен және цифрлық сауаттылықтың тиімділігі деген 4 топқа 4 тақырып берілген. Сіздердің мақсаттарыңыз, сіздер интернет желісін пайдаланып, осы тақырыпқа байланысты сурет, видео, қысқа видео, иә? 1 минуттық, 30 секундтық видеоларды, одан кейін мынау стикерлерге осы тақырыпқа байланысты өздеріңіздің ойларыңызды жазып, мына жұмыс алаңын сіздердің ортасында. Бұл жұмысты орындауға сіздерге 2-3 минут уақыт беріледі. Бір есім бе? Мысалы, сіз 5 өнертапқыш болсаңыз, бір өнертапқышты сіз аласыз. Одан кейін үнемі оны ақтайтын өзі. Үнемі жаңартып отырыңыздар. Стикерлер берілген, сол стикерді басу арқылы соның сілтеп несі бар, өзінің функциясы бар. Видео фото жүргізе аласыз, әтін жаза аласыз. Сурет салу үшін сіздер оны бірінші сақтап аласыздар. Қазақстан 2050. Оның алдында не істеді? Тамара Мұхамовна қанша уақыт береді? 2-3. Қыздар 3 минут уақыт үлгерейік, иә? Ал мен уақытын белгілейін. Оннан 22-ден бастап есептейміз, оқушылар 23-де аяқтаймыз. Жарай ма? Бірге, екеуіңіз бірге. Білімді оқушы модель қандай болу керек? Мына стикерлерді бастаңыздар, жазуға болады, лайк қоясыз. Тез жұмыс жасаймыз. Білімді оқушы қандай болу керек? Мысалы, демаршан қандай болу керек? Қандай қасиеті болу керек? Біз уақыт алдық. Экономика жен шалқы орталық. Жасамай жатыр, екеу ара жасай беріңіздер. Сайлап алыңыздар, кім шығатынын, сіздің нақты ойын дайындап алсын.
Ал келеміз болашақ тобы екі адам. Бірінші болашақ тобы аяқтарымыз. Қай топ дайын? Кім бірінші бастайды, келіңіздер, болыңыздар. Онда біз өзіміз бастаймыз. Білімпаздар, келіңіздер. Ал біздің білімпаздардың жасаған жұмысын қандай екен, келіңіздер. Екі оқ. Димаш пен Асайма. Жақындаймыз экранға. Білімді оқушы моделі білімпаздар тобына берілген еді. Қалай елестетеді екен? Білімді оқушы моделі сіздер қалай санайсыздар? Қайырлы таң, құрметті қонақтар және де біздің шаңырақ мүшелері. Бүгін біз сіздерге білімді оқушы моделін таныстырайын деп жатырмыз. Біздің білімпаздар тобы бойынша білімді оқушы біріншіден ол ашық болу керек, өйткені ол адамдармен жұмыс істеу білу керек. Екіншіден, сонымен қатар қоғамға қызмет ету керек, яғни өзінің жүрген жерінде әркімге көмек көрсетіп, өзінің жақсы қасиеттерін көрсету керек. Және де ол өнертапқыш болу керек. Кез келген топтық жұмыста немесе өзіндік бір жоба жасаған кезде ол өнермен білімді алмастыра арқылы үлкен жоба жасау қабілеті де болу керек. Және де соңғысы бізде тәртіпті болу керек. Яғни ол әже жүрген жерінде өзінің сол жерге сай ережелерін сақтап, өзінің тәртібін көрсету керек. Және де Мұхтар Әуезов атамыз айтып кеткендей, көп істеген адам емес, көп оқыған адам білімді деп саналады. Яғни біз өзімізді әрқашан дамыта берсек, біз өзімізді білімді адам, білімді оқушы деп санасақ болады. Сондықтан біз қорытындылай келе, біздің шаңырақ мүшелерімізге кітап оқуды және де көп ақпарат ізденуді ұсынғымыз келеді. Отырамыз. Ал екінші қай топ шығады, келе қойыңыздар. Білімпаздар тобына 300 теңге, бірінші шыққан жерде. Сіздердің онда тиын жинауға ұмтылыңыздар, қазір жеңімпаз шаңырақты анықтаймыз. Келесі топ. Болашақ тобы келеміз. Болашақ тобы келіңіздер. Қазақстан 2050 менің көзіммен. Сіздердің сайындауларыңызша 2050 Саламатсыздар ма, құрметті форумға қатысушы қонақтар және біздің шаңырақтың мүшелері. Біздің берілген тақырыбымыз ол Қазақстан 2050 стратегиясы болып табылады. Жалпы оған тоқталып кетсек, Қазақстан 2050 стратегиясы ол 2012 жылы біздің алдында бірінші елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың айтуымен жүзеге асқан болатын. Ол мемлекет басшысының ел халқына жолдауында таныстырылған болатын және оның ең басты мақсаты ол біздің мемлекетімізді жан жақты дамыту, яғни ол тек бір бағытта ғана емес, көптеген салаларды қамту арқылы берекелі қоғам құрып және елімізді жер бетімен дамыған 30 ел бағыттарын енді видео көрсетсек. Үзіндісіне бөлігін ғана көрсетсе, үшінен ұмытпай кем болмайды әдетте видеолар. Достижения страны за годы независимости в цифрах и фактах. Цикл материалов «Новый Казахстан» в нашем эфире продолжается. Сегодняшняя тема – «Стратегия Казахстана». Теперь слово своей коллеге Жамал Луканов. Стратегия «Казахстан-2050» – новый политический курс состоявшегося государства. Это своего рода программа. В ней последовательно обозначены шаги и задачи, выполнив которые наша страна может войти в 30-ку наиболее развитых. Цели касаются абсолютно всех сфер, и в первую очередь социальных. Начнем с образования и науки. Четыре основные задачи – сформировать передовую и конкурентоспособную национальную образовательную систему, подготовить и принять законодательные акты, предусматривающие совершенствование подходов к венчурному финансированию и поддержку научных разработок и инноваций, а также разработать такие меры, чтобы у отечественных изобретателей был стимул создавать новое. В то же время необходимо поддерживать перспективные компании и венчурные предприятия. Сол видеоны негізгі қысқартып айтатын болса, жалпы ол жеті бағыттан тұрады.
жаңа бағыттың экономикалық саясаты, кәсіпкерлік, ұлттық экономиканың жетекші күшін жан-жақты қолдау, әлеуметтік саясаттың жаңа принциптері, әлеуметтік кепілдіктер және жеке жауапкершілік, білім және кәсіби машық, заманауи білім беру жүйесінің кадр даярлау мен қайта даярлаудың негізгі бағдары. Мемлекеттік одан әрі нығайту және қазақстандық демократияны дамыту, дәйекті және болжамды сыртқы саясат және жаңа қазақстандық патриотизм. Жақсы, рахмет. Келесі. Өнертапқыштар. Келесі. Өнертапқыштар, сіздерде қызық тақырып. Әлемге әйгілі бес өнертапқыш. Кімдерді атады? Бізге берілген тақырып әлемге әйгілі бес өнертапқыш. Біз ол бес өнертапқыш ретінде Стив Джобс, сосын Томас Эдисон, және Джек Ма, Стив Цукерберг, сосын Уолт Диснейдің Марк Элберт Цукерберг, сосын Уолт Дисней компаниясының басшысы деп айтсақ болады, негізін қалаушысы. Енді бірінші айтатымыз ақ, бәрімізге белгілі Apple компаниясының негізін қалаған Стив Джобс болатын. Ол 24 ақпан 1925 жылы дүниеге келген және 2014 жылдың 5 қазанында дүниеден өтті. Біз оны ең әйгілі, әлемге әйгілі бес өнертапқыштың қатарына кіргіздік, себебі ол технология жағынан, яғни өзінің арнайы жеке моделін, Apple-дың жаңа моделін шығарған технология бөліміндегі негізгі өнертапқыш болып табылады және американдық бизнесмен болып табылады. Бұл сөйтегі Марк Элберт Цукерберг, ол Facebook социалды желісінің, әлеуметтік желісінің негізін қалаушысы болып табылады. Ол интернет ғаламтор технологиялары уақытындағы жұмыс істейді. Және ол 2018 жылы Forbes нұсқасында әлемдегі ең бай адамдардың 5 орында болған. Ал 3 ол бізде Томас Эдисон болып табылады. Ол тура осы кісілер сияқты, ол да әйгілі өнертапқыш болған, бірақ бұның саласы ол физика заңдарына байланысты болып табылады. Оның ең бірінші жұмысы ол дыбыс санаушы, яғни әр айтқан сөздің қанша дыбысы бар, соны санайтын құрал ойлап тапқан. Бұл сөйтегі Уолтер Дисней, яғни ол режиссер, сценарист және актер болып табылады. Ол Уолт Дисней компаниясының негізін қалаушы болып табылады. Ал соңғы 5-ші ол Джек Ма, бұл Қытайдан шыққан өнертапқыш, Alibaba Group компаниясының басшысы. Сонымен қатар қазіргі таңда AliExpress, яғни интернет магазинінің негізін қалаған осы кісі болып табылады. Жақсы. Келесі соңғы топ шығамыз. Келе қойыңыз. Көшбасшылар топ. Сіздердің жасаған жұмыстарыңыз. Цифрлық сауаттылықтың тиімділігі. Сіздер қалай тиімділігі санайсыз? Бізге берілген тақырып ол цифрлық сауаттылықтың тиімділігі. Жалпы айтқан кезде 21-ші ғасырдың жетістіктері көптеген жақтардан басқа ғасырлық жетістіктерінен әлдеқайда озып кетті. Және де қазіргі таңда кез келген заманауи адам күнделікті өмірінде цифрлік сауаттылықтың өнімдері, цифрлік технологияларды қолданады. Және де біз олардың тиімділіктерін айтып кететін болсақ, ең бірінші тиімділік ол уақыт тиімділігі болып табылады. Бұрынғы кезде біз бірнеше сағаттап кетіретін жұмыстарды біз қазіргі таңда бірнеше минутта, бірнеше клик арқылы жасай аламыз. Және де бұл өте қазіргі таңда цифрлік сауаттылықтың ең басты тиімділігі болып табылады. Және де біз қалған уақытты біз өзіміздің отбасымызға немесе өзіміздің хоббилерімізге арнауымызға болады. Екінші тиімділік ол кез келген ақпаратқа қол жетімділік. Оны менің серіктесім Аран таныстырып кетеді. Екінші жақсы жағы ол ақпаратқа қол жетімділік. Мәселен цифрлік технологиялар олар адам арасындағы байланысты жақсартқан, және олар адам арасындағы
шақырымға қарамастан, олар қашықтыққа қарамастан байланысты ұстатуға көмектеседі. Мысалы, менеджерлердегі қарым-қатынастар, онлайн төлемдер, электрондық қызметтер, осының барлығы заманауи адамның күнделікті істерінің бір бөлігі болып табылады. Және бұның барлығы цифрлық технологиялар арқылы іске асырылады. Және де біз қазіргі таңда ғаламтор желісінде болатын болсақ, біз кез келген ақпаратқа біздің қол жетімділігіміз бар. Мысалы айтатын болсақ, біз күнделікті өмірде видеолар тамашалаймыз, немесе әлбен тыңдасақ болады, немесе кез келген ақпарат егер бізге керек болатын болса, біз окей Google деп жазып, кез келген өзімізге ұнайтын, немесе өзімізді қызықтыратын ақпаратты іздей аламыз. Және де бұл өте үлкен тиімділік десек болады. Және де үшіншіден ол жаңа өнімдерді ашу. Жаңа ғана айтып кеттім. Цифрлы сауаттылықтың тиімділігі туралы біз сағаттап айта аламыз, себебі олар өте көп. Және де біз осымен өзіміздің презентациямызды қорытындылай келе цифрлы сауаттылықтың тиімділіктері өте көп деген тұжырымға келдік. Керемет. Жақсы. Оқушылар, қазір біз сіздермен «Я жоқ» ойын ойнаймыз. Біз осы білім арқылы, ғылым арқылы үлкен жетістіктерге жеткен тұлғалар туралы ақпарат оқимыз. Егер ақпарат рас болса, сіздер өздеріңіздің алдарыңызда қызыл-жасыл түс бар еді. Сіздер жасыл түсті көтересіздер, топ мүшелерімен ақпараса келе, бір секундтың ішінде, екі секунд ішінде сіздер жасыл түсті көрсетесіздер. Егер ақпарат жалған болса, қызыл түсті көрсетесіздер. Жарай ма? Ал ондай болса бастаймыз. Бірінші сұрақ, Асқар Шуғазентаевтың математика ғана емес, тарих пен әдебиетке де біршама жақындығы бар. Қазақ ұлтының шығуы, тарихи қалалар жайында көптеген мақалалар жазған, арасында өлең жазатын әдеті бар. Келісесіздер ме, жоқ па? Иә, сіздерде жоқ. Келесі. Жауап иә. Келесі. Біз бір топқа ғана дейміз. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев, Қазақ КСР-нің тұңғыш президенті. Тұңғыш президент. Жоқ, неге? Қазақстан президенті болған. Асқар Шапаев ол суретші ол Қазақстан Республикасының алғашқы президенті болған Нұрсұлтан Назарбаев. Ол ғылым академиясының. Ол кісі де президент болған, бірақ ол ғылым академиясы. Жауаптарыңыз дұрыс, иә ол СР. Нұрсұлтан Назарбаев мектепті үздік аттестатқа бітірген. Рас болса жасыл, жалған болса қызыл. Так, иә жоқ дейді. Неге жоқ, неге иә? Көрейік қайтан ең екен. Орыс тілінен төрт алған екен, аттестатында. Барыңыз. Мына топ дұрыс емес, қалған топтар дұрыс. Келесі. Абай Құнанбайұлы 13 жасында ел басқару жұмысына араласқан. Рас па? Иә. Рас. Дейді көрейік. Иә. Жақсы, молодцы. Қошеметке болсын. Келесі. Димаш Құдайбергенұлы Американа білім орталығында ағылшын тілін оқыған. Содан болар, ағылшын тіліндегі әндерді еркін айтады. Құлса қатысқанда қатыспаған барынайы. Кәрін? Жоқ, дейді, көрейік. Иә. Ақша 104 үстенге біздің қалтамызда қалатын болды, қандай жақсы болды. Келесі. Менің атым Қожа. Фильмінің бас кейіпкері Қожаның рөлін сомдаған әртіс Абдолла Қарсақбаев. Жоқ дейді. Екі топ. Жоқ дейді. Ал жауабын көріңіздер. Жауабын көрейік. Жоқ дейді. Ол кім? Абдолла Қарсақбаев. Ол менің атым Қожа фильмінің режиссері. Келесі. Бауыржан Момышұлы алғашқы еңбек жолын ұстаздықтан бастаған.
1928-1930 жылдары бастауыш мектепте сабақ берген. Ал көтересіз, кеттік. Жоқ, жоқ, я, я. Дұрыс жауабы. Я. Сөз қазақтан бастаңыз. Сіздер я деңіздер. Келесі. Сіздер жоқ, сіздер я. Өмірін қазақ балаларын оқытуға арнап, сол мақсатта алғаш мектеп ашып, оқулық жазған Ахмет Байтұрсынұлы. Алғаш я. Жоқ, жоқ, неге жоқ? Көрейік, Абырай Алтынсарин. Келесі керемет, бұл ойын бітті. Келесі мақал мәтелдерді тап ойыны. Қазір сіздер суреттерге қарап, мақал мәтел табу керексіздер. Бүгінгі тақырыпқа байланысты, е? Ал бастаймыз. Кеттік. Қол көтерген, қол көтерген топ, Ахметтің тобы. Жоқ, қан келісі дейміз. Күш бүлінде білім кітап көрдік. Көрейік, е? Қошемет. Келесі. Қан? Нет. Кітап алтын қазына. Кітап алтын қазына. Өнер тастықтар тобына қошемет. Қан келесі. Давайте поделимся.
Сабақ.
кіріс, бәрі жалпы мысалы мен көп нәрсе үйрендім десе болады. Топтық жұмыста жақсы, топтық жұмыста жақсы белсенді қатысу үлкен жауапкершілікті талап еткендіктен біз барынша тырыстық. Сондықтан сіздерге де көп алғысымызды айтамыз. Және бүгінгі сабақ қызықты өтті деймін. Менің ойымша білім өте қызықты сабақтарды береді. Және де біз барлықтарымыз бірге бір отбасыдай ұжымдаса жұмыс жасадық. Және де бұл өте маған ерекше болып көрінді. Және де сабақ өте қызықты өтті. Және де өзімнің сөздерімді қорытындылай келе, өзімнің алғысымды тұлпардың шабысымды толқынның жарысындай өтіп жатқан ай бір жыл бізге көптеген жетістіктер мен мүмкіндіктер алып келе берсін. Себебі біз жастар, біз өзіміздің еліміздің, Қазақстанның болашағымыз. Болашақ ұрпаққа. Жақсы, жарайсыздар, рахмет үлкен. Жақсы балалар, рахмет сіздерге. Енді сіздер сабақтарыңызға бара берсіз.